алып мұхитта жалғыз өзі жүзіп жүрген 52 жиілікте ғана шырқайтын кит туралы естіген боларсыздар. TikTok-тағы видеоларды қарай отырып, кейбір авторлардың жалған ақпарат таратқанына көзім жетті. Ағылшын тілді деректі фильмді толықтай қарап шықтым, қосымша ағылшын тілді сайттардағы ақпаратпен бөліспекпін. Деректі фильм 2021 жылы жарыққа шықты. Ең бірінші таңғаларлық ақпарат, мүмкін естімеген боларсыздар, Леонардо Ди Каприо бұл фильмнің бірлескен продюсері. Бірлескен продюсері дегеніміз, яғни төл авторлық құқығы бар. Каналымда осы деректі фильмнің кіріспесіне ағылшын тілін үйренушілерге арнап жасаған шағын видеом бар. Сол жерден оқиғаның басын көрсеңіздер болады. Екінші ақпарат, бұл киттің өлі денесінің табылғандығы. Бұл ақпарат жалған. Әлі осы күнге дейін киттің түрі қандай екені, қандай тұқымдасқа жататыны, қандай екі тұқымдас киттен туындады ма, нақты ешкім көрген емес, нақты саны қанша екені де белгісіз. Бұл туралы нақты деректер әлі анықталмады. Жалғыз емес екендігіне дәлел ол зерттеу барысында екі бірдей дауысты анықтаған. Үшінші ақпарат, барлық айтатын 52 жиіліктегі кит. Бұл дұрыс. Басқа киттердің барлығы 10-20 жиілікте ақпарат таратады. Яғни олардың дауысы, тоны бұл киттен төмен. Сол себепті бұл киттің дыбыстауына, үніне басқа киттер ешқайсы жауап бере алмайды, өйткені ешқайсы естімейді. Төртінші ақпарат, Уильям Уоткинс 1992 жылы Америка Құрама Штаттарының жасырын, яғни құпия бағдарламасын жүргізу барысында бұл китті ең алғаш рет анықтайды. Құпия бағдарлама барысында барлық дауыстарды жазып алу керек болады. Осылайша 52 герц киттің дауысы да жазылып сақталынады. Бізге жеткен дауыс осы жазбаның нәтижесі. Және соңғы ақпарат, деректі фильмді түсіру үшін Джошуа Земен алғашқыда 2015 жылдан бастап проект құрастырды. Сол негізінде көптеген жылдарын зерттеуге жұмсады. Тек қана ізденістер ғана емес, мықты білікті ғалымдарды жанына топтастырды. Оның қатарына теңіз биологтары, ғалымдар, нақты киттерде хабары бар мамандар, оның ішінде инвесторларды табуға тырысты. Және де мықты-мықты соңғы аппараттарды, дрон, және де басқа ұшатын, тыңдайтын аппараттарды алды. Сонымен қатар бұл бастамада Леонардо Ди Каприо 50 мың доллар қаржысын бұл проектіге салды. Қысқаша талдауымнаған болса, комментарий жазуды ұмытпаңыз.